Биыл Каратау тәжі саналатын Кентау қаласының құрылғанына 64 жыл. Мона қала тұрғындары айтулы мерекені атап өтті. Осы күні шаһарда бір қатар нысандар пайдалануға берілді. Сонымен қатар арнайы салтанатты жиын ұйымдастырылып, онда кенді шаһардың өсіп өркендеуіне үлес қосқандар қаланың құрметті азаматы атанды. Толығырақ тілші тарқатып айтады. Қала күні мерекесі қарсаңында Кентау шаһарында 5-1-дей көп қабатты тұрғын үйдің ауласында балалар алаңшасы пайдалануға берілді. Атап айтқанда Яссауи көшесінде орналасқан нөмірі 89-89А, 91-ші және Төлеби көшесіндегі 78-80 тұрғын үйдің бүлдіршіндері енді жаңа ойын алаңында ойнайтын болады. Сонымен қатар аталған үйлердің аулалары да қала күні қарсаңында ерекше кейіпкенді. Қаламыздың 64 жылдық мерейтойы құтты болсын. Қала күніне арналған негізгі шара орталық алаңда өтті. Оған облысқа танымал тұлғалар мен алыс жақын шетелдерден де қонақтар қатысты. Олар алдымен қаланы аралап, кенді шаһардың өткенімен танысты. Это город молодой, но старый. Бұл қаланың құрылғанымен есептесек жас, бірақ тарихы өте тереңде екен. Мен Кентауда тұратын таныстарым арқылы оның өткенімен таныстым. Өте қызық, орналасқан жері де тамаша. Түркістанға жақын, Қаратаудың түбінде. Барлық тұрғындарды қала күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Қала тұрғындары мен қонақтарын шаһар басшысы орталық алаңда құттықтады. Көпшілік алдында сөз алған әкім алдымен қалада атқарылып жатқан жұмыстармен таныстырды. Одан кейін қаланың өсіп өркендеуіне үлес қосқан 9 азамат құрметті азамат атағын иеленсе, жетеуіне ерен еңбегі үшін төсбелгісі тағылды. Кентау қаламыз Алматыдан кейінгі ең таза сонда қаладың атағына еленген болатын. Мінекей содан бері біршама уақыт өтті. Қазір заманның ағынымен қаламызда өзгеріп келе жатыр. Құда қаласа, 1-2 жылдан кейін біздің Кентауымыз қайтып өзінің бұрынғы атақ даңқын алады. Ең таза қала болады. Ең өндіріс дамыған мықты қалалардың бірі болатынына біз сенеміз. Қала мерекесін жоғары деңгейде атап өтуден ауыл шаруашылығы еңбеккерлері де шет қалмады. Олар арнайы жәрмеңке ұйымдастырып, онда халыққа қажет азық-түлік өнімдері базар бағасынан төмен саудаланды. Ал қала күніне арналған шара кешке өнер жұлдыздарының қатысуымен гала концертке ұласты. Кентау қаласынан Мақсұт Жарылқасын, Нұрдин Ысқақ, Мұхан Мұратұлы, жаңалықтар.